Aldığın saatte müneşede fail talda gördük. Upload thumbnail yani buna nazar geçtiğe dalmayımız. İlk önü bizden orijinmen ana serverdegi orijin oksamaydı. Yani orijin degenimiz nemini. Misalı müne. Access allow credentials state. Access control allow origin degen osu bulay bop kelingizde meni mona bop kelingizde state alamız. Bırak biz bunu serverden sorap kelgemiz jok. Mına adres sözsüz serverde bolu gerek. Sonda gana şar alamız. Bunu hazır state bey tura turayk. Bunu kay kezde üretim degende backend'den ötken kezde so kezde üretim bulam. Hazır şey suretti light ete şar almaymız. Odan delete bunu basqanda da oqsas мысалы мынаған бара саласыз. Оң клик еткізген кезде delete article деп осы функциямызды атқарасақ болды. Delete article деген кезде біздің ID-іміз бағанағы ID болатын. ID'miz bunda tur sütün bir dek var article çok bunun gerek yok eken biz mücerde akib alğamız delete article degen funksiyon istegen kezde mücerde function degen kaqaptı bu kezde töte serverge yani mına serverge ID'in jibiresi saq boldu. Yani form data'a ID'in qosamız. Yani köşürü salayın. Loading page'imiz no. Basqalay bolu kerek. Bunu алып тастайын. Сосын мынаған get емес delete article дейміз. ID жіберіп береміз постқа. Сосын 200 болып келген кезде біз бұны location href деп индекс бетіне жіберіп өтуіміз керек. Индекс HTML-ға жібере салуымыз керек. Bırak biz bunu öşürüdü. Backend'e yazgamız yok. Ne karanız? Bunun içinde delete degen eşdeñe yok. Add article, edit article anamına dep kalgandar tur. Bırak delete article degen yok. Sonuqtan bunu ben yazgam yok. Sonuqtan bulay kala salayk. Set time out дегенді құрайық та. Бес, үш секунд, үш жарым секунд тұрсын. Мынаны бар. Time out теңдей салайын да. Содан кейін бұл істеп болған соң тазалап тастауымыз керек. Әйтпесе қателік шығады. Қайта-қайта баса берген кезде шығады бұл қателік. Delete article дегенді басқан кезде бағанағы сияқты loading page емес мына delete дегенің өзіне жазайық. Мынаны loading-ға айландырып өтейік. Мынаны оны font ауысым
Bin дегенді басып көрейік. Мында мынау шығады екен, мынау. Спиннерді ала салайық. Жер қоя салайық. Оған класс берейік. Deleting айконды қояйын. Яғни өшіріліп жатқан айкон. Ал мынау static айкон болсын, яғни әдеттегі айкон болсын. Сосын мынаны loading дей салайын. Бұған да дей бере салайық. Delete btn деп id берейік. Біз jQuery емес демекшіміз ғой. Сосын delete btn дегенді delete article дейді. Осы кезде state-німіз алдымен мынан өшіруді басып қалған кезде әзір екеуді көрініп тұр, мынау көрінсін. Ал мынаған animation жаза салайық бір. Loading icon дегенге keyframe-із не деп жазайық? Loading дегенге 0 preset болған кезде transform rotate, бұны CSS-тен үйренгеніміз, 0 дек болсын. Ал енді biz preset болған кезде transform rotate 4-тен 1-і 360-тың 4-тен 1-і 90 90 дек 50% болған кезде transform rotate 270 градус 75% болған кезде transform rotate 360 жоқ, мына 270-тің жерде 180-ға қапты. Ой, 270. 100% болған кезде transform rotate 360 градус. Градусты тек деп жазасыз. Сосын loading icon дегенге animation infinite dislike loading деген жазайық. Қосып алмады, біз уақыт бергеніміз жоқ, 1 секунд және функциясын беріп тастайық. Is out дислайқ. Міне жылжыды. Және шексіз деп тастадық. Мынау былай жазбай,
from дегенди жазбай коёк да. To дегенде 360 деселек. О да окшос. Мини нотипте адам экен. Содан кейин тагы бир нерсе. Delete дегенди басып алганда birinci ret delete btn degenin ichindegi loading iconunun bunu show deyik. Sosun tağı da oksas endi birevi emine icon edi static icon static icon bunu hide deyip tastayık. Al endi os jumıs istep bolgandan keyin ekeu qaramaqarsı no hide no show. Al endi mono bastabında нан дисплей нан болу керек loading дегеннен style беріп тастайық дисплей нан міне әзір жоқ басып қалайық міне шықты енді түзеле қалды яғни 3,5 секундтан кейін міне өшіріп жатыр және мұны disabled деген класс беріп тастайық әйтпесе басып тастау мүмкін ғой қайта қайта делитті баса берсе қателік шығады ғой делит btn жаңағымыз қайда кетті айдия делит btn-нің add class деген бар екен has class жоқ екен бірақ add class бар екен has class деген таба алмай қалғанбыз ғой алдында add class disabled десе болды содан кейін мына кезде disabled дегенді алып тастайық remove class деген бар болатын бар екен енді көрейік delete басқан кезде міне басуға келмейді қайтадан содан енді қайтадан дұрысталды мында submitте да сөйтіп өзгеріп тастасаңыздар болады өздеріңіз қалағандарыңызға қарай әмелиятта сайттар негізінен осылай болады өздеріңіз байқап жүрген боларсыздар көптеген кішкентай нәрселеріне осындай назар аударуға тура келеді мына upload дегенде сөйтіп өзгертіп тастайық мына ұқсап upload дегенді қайда жазып тастадық мында тұр екен және upload thumbnail деген қайда тұр мында тұр екен бұның ішіне де бағанағы екі батынды қойпайық
Rol almastırıp körkümdeyik. Jerge ekeun koyduk. Jani mına bunu öşürbeyimiz. Öşürbeyimiz. Upload degen kerek. Ondoy batırma icon bar ma eken? Bar eken. Osunu köşürüp alayık. Fasfa upload. Мында енді сынап көрейік. Upload. New Sharmjacket-тан кейін түзеліп кетті. Әсілі болу керек. Одан ары қарай мысалы мына суретті талдамай тұрып басып қалған кезде суретті талдаңыз деп әкім жерге ескерту шығару, соның барлығын өздеріңіз бірден істеп көріңіздер. Ал мен мынаны бірыңғай өстіп мысал келтіріп әмелият бойынша істеп жатқан себебім ана демо ретінде, яғни қысқа сынақ ретінде бір-бірден мысалы әдеттегідей түсіндіре салсақ ол ешқандай жұғым болмайды. Әмелиятта сайт осылай болады. Негізгі жұмыстар осындай. Біз әлі көптеген жіңішкелікпен өткеніміз жоқ көп жерін. Оның барлығына әзір бір жақ уақыт алады. Біз мынауын қойып сатпыз ғой. Екеуін орнынан алмасып кетті. Сіздер өздеріңіз алмастырып қойыңыздар. Одан кейін мынаусып жасасақ, яғни шынайы сайт жасап отырғандай сезім береді. Ал мынатарды әдетте бұл шоу болмайды. Өте көп болады. Оны сіздер мына жағына әдеттегі бағанағы мына жердегі талдағанымыз сияқты. Мына сияқты сол жағы мынандай ашылып жабылатын. Яғни мынаны көрдіон деп алдында көріп кеткенбіз. Осы бойынша барлығын жасап, мынаны басқан кезде жабылып, тағы бір басқан кезде ашылып, одан жағына мынандай логин, логаут қылатын соның барлығын өздеріңіз жазып алыңыздар. Сөйтіп шынайы істегендегі ғана мынау миымызға әбден қонады. Әйтпесе бұны үйренгеніміз бекер болып қалады. Онда мына сабағымыз осымен бірақ аяқтап кетсін. Одан ары қарай өздеріңіз ізденіп зерттеп осыны істетіп көріңіздер. Мен ендігі басқышта jQuery-ді әдемілеп өтіп қоямын. jQuery-ге қатысты нәрсені сол кезде көріңіздер.